Бангладеште сот 1971 жылғы соғыс кезінде 750 кісіні қырып салған екі ер адамға қатысты үкім шығарды. Айыпталушылардың бірі өлім жазасына кесілсе, енді бірі жазасын өмір бақи өтейтін болды. Айта кетейік, 1971 жылдың наурызында Үндістан, Батыс Пәкістан және Шығыс Пәкістан арасында қарулы қақтығыс болған еді. Бангладеш тәуелсіздігі үшін болған бұл соғыс сол жылдың 90-да аяқталған болатын. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, текетірес кезінде 3 миллионға жуық адамның өмірі қиылған.